Биыл мектептерде соңғы қоңырау бола ма? Соңғы қоңырау жаңа сөзімді айтып кеттім. Биылғы жылы жалпы қорытынды аттестаттау болмайтын болады. 9-11 сыныптарда бұған дейін қалыпты жағдайда 9 сыныпта 4 пәннен, 11 сыныпта 5 пәннен емтихан жұмысын өткізу қарастырылған болатын. Сондықтан бұл қорытынды аттестаттау жүргізілмейді. Барлық пәндер бойынша жылдық қорытындылар негізінде аттестат тапсырылатын болады. Ал енді соңғы қоңырау мәселесі бұл күнделікті мына оқу жылы аяқталған кезде болатын салтанатты түрде өткізілетін оқушылардың мына мектептің ұжымы мен қатысып оқу жылын қорытындылайтын іс-шара. Сондықтан әрине де бүгінгі қашықтықтан оқыту жағдайында бұндай іс-шара жағдайға байланысты бола алмайды. Жалпы оқу жылының барлық оқу процесіне байланысты қорытындылау түрлері әдеттегідей жүргізіліп аяқталатын болады.